Бұған дейін Дмитрийдің ақтық сынға шыққанын алматылықтар бір-біріне жарыса хабарлаған еді. Финалдық бәсекенің таң атпай өткеніне қарамастан тақымын тастай қысып тікелей эфирді күтті. Үкілі үміт ақталды. Рио Олимпиадасының чемпионы Диманың тап осы спорт түрін таңдауына не түрткі болды? Қандай мамандық бойынша білім алып жүр жалпы? Көптің көкейіндегі сауалдың жауабын тілшіміз Ұлан Нарынбек айтсын. Это вот казахстанские, ну тут все. Белорусские и международные, и такие. Бұл Диманың бөлмесі. Спортшының талай жарыстан ол жалыға айтқаны бірден көзге түсет. Әкесі Игорь баласы отқан әрбір медальдің тарихы жайында сағаттап айтуға дайын. Енді Рио Олимпиадасының алтын жүлдесі баландиндердің төрінен орын алатыны анық. Но на золото, конечно, не рассчитывать это. Әрине, әйтеуір бір медаль алармыз деген үмітіміз болды. Бірақ алтын жүлдемен оралады деп ойлаған жоқпыз. Өйткені бұл олимпиада ғой. Ылғи сайдың тасында жігіттер жиналған. Дмитрийдің жеңісін көрген алматылықтар таңата бір-бірінен сүйінші сұрап, қуаныштарымен бөлісіп жатты. Жүзуден бірінші рет Қазақстан алып отыр ғой, алтын медалін. Бұл сенсациялық жаңалық деп ойлаймын. Өте қуаныштымыз. Болашақта тағы да осындай жетістіктерге жете беруіне біз тілектеспіз әрине. Дима жүзумен 4 жасынан бастап айналысып келеді. Бас сүйегінің қысымын анықтаған дәрігерлер бассейнге баруға кеңес берген. Дертіне шипа іздеп барған Дмитрий кейіннен жүзумен тыңғылықты айналысуға бел буады. Осылайша спорттағы дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатына түседі. Как спортсмен? Дарынды спортшы. Қазақстанның жүзу спортының ең басты жаңалығы. Бұл Диманың соңғы жеңісі емес деп ойлаймын. Олимпиада чемпионы Алматыдағы университеттердің бірінде дене шынықтыру және спорт кафедрасында оқиды. Баландиннің тарихи жеңісі біраз жеткіншекті бассейнге жетелейтіні анық. Спорт мамандары болашақта Диманың ізін қуған талай чемпиондардың шығатынынан үмітті. Ұлан Нарынбек, Майра Әлес, Ернар Сайлаубаев, 24 KZ, Алматыдан.